Анастасия Нелюбова толжетім әкешезеден ерте айрылған келіншектің болжалғанда еш туысқаны жоқ. 16 жыл бұрын өмірге мүлде бейім емес бойжеткенді жайсан жетімдер үйі кәмелеттік жасқа толдың деп шығарып салады. Содан бері Анастасияның жылы төсек жұмсақ жастыққа басы жөнді тиген демес. Тағдырлас досынан 3 бала сүйген. Некелері заңсыз тіркелмегендіктен балаларының төлқұжаты да дұрыс емес. Мәртөк ауданында шықпа жанымның күйін кешкен келіншек сауыншы болып жұмыс жасаған. Ауданда баспанаға қол жеткен Зелмай жақында қалаға көшіп келеді. Келесіла қалалға әкімдікке бас сұққан әйелді ондағылар кезекке қойдық деген уәдемен шығарып салады. Я не знаю, где жить. 16 жылдан асты, қайда тұрғатынымды білмеймін. Не басымда баспанам жоқ, не жөнді жұмысымда жоқ. Бір жерге тұрақтағым келеді. Мәртөкте де осы кешкен күніміз. Балаларымда емін өсіп келеді. Дұрыс білім де бермедім. Мен сияқты болмаса екен. Қазір маған ең бастысы жайлы баспана тауып алу. Бір бөлме болса да жылы жерде өмір сүрсек деймін. Құрбым қашанғы паналатсын бізді. Анастасия Нелюбованың 7-9 және 12 жастағы 3 баласы бар. Мәртөктегі мектепте білім алған оқушылар қалада тіркеуде болмағандықтан бір айдан бері сабаққа бармай отыр. Оларды іздеп жатқан мектеп жоқ. Өзі де балаларда киім-кешекке ас суға зәру. Отбасы оңтүстік батыс бір ауданы маңындағы жерлердің бірінде құрбысының үйін паналап отыр. Балаларымның әкесі бар, ол да мен секілді жетімдер үйінде өскен. Көмектеспейді деп айтпаймын, артық ауыс нәрселер болса әкеп береді. Балалармен араласады, бірақ бізді толықтай қамтамасыз ететіндей жағдай жоқ. Осылай жүргенде үлкенімнің қалай 12 жасқа толғанын білмеппін. Балалар өскен сайын оларға қарап сүріп жүрген өмірім дұрыс емес екендігін білдім. Қыста қиналамын, тоңып үсіп қалама деп олар. Мен де анамын ғой, олар үшін алаңдаймын. Үш балалы келіншектің жағдайын айтып, құзырлы мекемелерге хабарласқан болатынбыз. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінен Анастасия Нелюбованың Мәртөк ауданында тіркеулі екені хабарланды. Сәйкесінше отбасына сол ауданға қажетті көмектер жасалуы тиіс. Ақтөбе қаласында тұрақты тіркеуі бар болса, онда біздің жұмыспен қамту орталығына келеді. Некрасова 112-де ортақ залда ассистентте тұрып консультация береді. Егер қолында электрондық цифрлық қолтаңбасы болса, онда ЕГОВ порталы арқылы құжаттарын тапсыра алады. Бұл жерде өзінің талаптары бар. Егер де отбасында жұмысқа жарамды азаматтар болса, олар міндетті түрде жұмысқа баруы керек. Жұмыс іздеп жүрген болса, бос жұмыс орындары бар, мамандар жолдама беріп ұсынады. Үш балалы жетім келіншек ең әуелі баспанаға қол жеткізгісі келеді. Себебі үлкен екі қызы бой жетіп келеді. Жасөспірім қыздары болғандықтан кез келген жерге түней беруде қауіпті екендігі ананы ойландырмай қоймайды. Жетімдіктің зардабын тартып өскен Анастасия Нелюбова балаларымның тағдыры жолға қойылса екен деп армандайды. Келіншекке көмек қолын созғысы келетін жомарт жандар онымен байланыс нөмірін редакциямыздан алуына болады. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.